Черкесктен сөйлөйбүз, күн жакшы болсун баалуу радио тыңдаучулар. Эфирде Республикалык радиодун Ногай бөлүгү. Башлайбыз өнөршүлүк дүйнөсүндө деп аталган радио берүүбүздү. Султахан Аджиковтың аты біздің республикамызда ару белгілі. Язушы, шайыр, журналист, сосадемнің көплеген ятлаулары ерларға айланғанлар. Өзінің жаратушылығы бойынша ол көплеген композиторлармен қатынасқан құлық өткен олардың бірісі Ноғай композиторы Мурзадин Османов болады. Мурзадин Османов 1927 елда Терекли мектеп ауылында туған. 1950-55 yıllarda Grozny qalasındağı saz uçilişesinde oqıgan. Onda Mursadin Osmanov bayan saz alatının ustası em dirijor degen kespide algan. Grozny'dın em Kherson oblastlarının saz mekteplerinde qulluq etken. Soñ Terekli mektep aulının saz şkolasın başlagan. Neşe bir arka sazşılar Mursadin Osmanov'tın oquşıları boladılar. Sosı sıylı kompozitormen qatnasu waqında Soltahan Аджиков хабарлайды. Солтахан Акимович, мне сиздин жаратушулугуңуз элбетте көп композиторлордун кулугунда байланыштуу. Өзүңүздүн кулугуңуз боюнча сиз көп адамдардын айкаскас. Көп адамдар сизге келгендер, сиздин сөздөрүңүздү алганнар, жырларга салып, сол жырлар бүгүнкү күндө миллетибиз арасында, республикабыз арасында канатланып, жырланадылар. Сол адамдарды бүгүн эсиңизге түшүрүп, мен көбүнчө элде кайсы композиторлорго мен сиз кулук өткөс, кимдер мен айкаска сонун айтсаңыз экен. Яшоомдо мен көп ийг адамдармын, Аллага шүгүр, айкаскамын, расхамын улармын. Олардын көбүсү менин жүрөгүмдүн түбүндө сакланадылар. Көп Ногай яшай турган жерлерде болгонмун, Сулакта, Чечняда, Астраханда, Ногай чөлдө өзүм өскөнмүн. Көп ийг адамдармын расхамын, солардын келбеттери менин макалаларымда, сүрөтлөө кабарларымда, повестьлеримде, пьесаларымда барлар. Ятлаулар жазам, мен ятлаулар мен жазганда мен айкасканмын композиторлормун. Композиторлор олар мен үч композиторлормун кулук эткенмин. Олар Мурзадин Османов биринчиси. Мурзадин Османов Терекли мектепте туган 1927 жылда. Отган өмүрдүн 1941-45 жылдарда үкөн кабгадан соң элимиз, шөлүмүз яңы аяк үстүндө туруп баштаган заманларда шөлүмүздө биринчи интеллигенциянын биринчи толкуну көтөрүлдү. Олар Кизляр калага, Грозный калага барып окуу заведенияларга түшүп башладылар. Солардын ичинде Мурзадин Османов да болгон. O zaman da Karanogay rayonu Groznytskiy oblastka kiritan bolgan. Emi ol Groznyga barıp saz uchilishesine tüsödü. Sonda 1950-55 yılga deyin ol okuydu. Yetimsizlik kutulup Ногай чөлүнө кайтарды. Tuğan aulyna kaytkanda onda onu madeniyat üyünün direktori başçı etip saladılar. Ol yıllarda obrow onday zat dolujnost бек икон должен сапсаналар там болган көтөрө должностьларда орустар болган Гродненская область. Вот сонда кулук кете туруп ол өзүнүн жегенлигин көрсөтөдү. Хармейстер биринчи шөлдө биринчи ноталарды биринчи окуп билет анан ноталар менен баянды ойнойт анан ноталар менен хармейстер болуп кулук кетет анан биринчи музыкант болуп болган. Ол сонда үлкөн коллектив түзүп Ногай жаштар менен кыздардан сол жылдарда Ростовта художественный самодеятельность конкурслар була там болган 3-4 жылда бир керен сонда бир нече кере барып Караногайдын хору Мурзадиндин затыман жетекчилиги менен биринчи орунду ала таган болгондор. Композитор, халк жаратуучулугун үйүүшү, педагог Маджид Ногайлиевтин аты бүгүнкү күндө Ногай саниятын менен тар байланышлы. СССРдин композиторлор биригүүнүн саз фондунун агзасы, 100дөн артык Ногай жырларына аң чыгарган. Маджид Ногайлиев Өзбек СССРинде туган. 1955 жылда Ташкенттеги Хамза атлы саз училищесине түшкөн. 1958 жылда аны жетимсиз бүтүргөн. 1961 жылда Собинов атлы Саратовтагы өкмөтлүк консерваториясына түшөдү. 1967 жылдан алып соңу күнлөрүнө дейин Аслан Дауров атлы өкмөтлүк колледжинде кулук өтүп келген. Маржит Узеирович Нагайлиев Карамурзин ал өзүн эки халктын улу деп санайтан эди. Анын атайы билесиз Карамурзай ауылдын мырзасы болгон Карамурзин. Сонун Нагайлиев Карамурзин. Вот.
Өз айтатан еді, мен екі халықтың ұлы деп сол үшін бізін шайырлардың сөздеріне көп жолдар жазған. Жүзге жуық, жүзден артық. Сүйін Қапаевтың сөздеріне, Магомед Керимовтың сөздеріне, Әскербек Керейевтің сөздеріне. Енді мен соңғы жылдарда мен де онымен айқасқанмын. Ол менің сөздеріме, мен үйкен қардашым Сұлтанбек Азиковтың сөздеріне 15-16 жыл жырлар жазған. Соларды мен ойлаймын сіз бүгін тыңлар деп, оны жырлаған Зоя Кумкова. Анан соң мен Сейпудин Карагуловпын. Көп расқанмын, онымен айқасқанмын. Ол Ноғай шөлді шөлдің шансоны деп белгіледі. Бек зергенлі әдемеді. Ол Новочеркасский мелиоративный институт құтылған кенемді ол ятаулар жазатаны, жырлар, аңлар жазатаны, жырларға өзі жырлай таныды. Оның жырлары сөйледі Ноғай шөлінде сақланады. Радио Ноғай елде бар, сонда беріледі. Жиі мен барсам, оны жиі естемін. Тойларда, концерттерде оның жырлары естілінеді. Яшауының соңында ол кітап етіп шығарды, өзінің жырларын Түн қызы деп аталады бір кітап, әлеметтегі кітап болып шықты. Сонымен мен жыр жазғанмын, Солтанбектің сөздеріне де ол жазған жыр. Сонда да сіз тыңдамақ болсаңыз, өзі жырлайды. Солтахан Акимұлы Аджиковтың жырларын көплер жырлағандар. Біздің радиофондымызда Зоя Кумукованың жырлары сақланғандар. Сөйлеп болса, шақырамыз сол жырларды тыңдамаға. Сыйла пастырсен, сыйла астың басы шай, Ноғай шайды сөмірсен,
Ильяс Ноғай суретші Алибек Койлакаевтың яратушылығы мұны неше бір елдің бойында санят сүйішілердің еңді еғары белгілеріне тиісілі болып келеді. Түн өнерде Алибек бізім үртімізда болып қайтты. Ем бізде онымын расып, хабарласпаға да амал табылды. Толы хабарды бізім бірінші беруімізде қарама боласы. Баймұраттың ұлы Алибек Койлакаевтың аты санят сүйішілердің ішінде игі белгілі. Бұй яс әдемнің суретлері мұны неше елдің бойында икон сыйман пайдаланадылар. Оның көрсетулері тек бізім қыралда туыл, оның тұсында да ұзадылар. Емде ең игі белгілерге тиісілі боладылар. Алибектің өзінің айтуына көре оның яратушылық йолы еңіл болмады. Оны табар үшін яс әдем көп соқпақларды да өтпеге керек болды. Yaşau degen bilesiz ayel boladı, bala boladı. Sonunda arasında işlep de yürüdüm, Moskvada vardım, Gurşuk'ta bolup işledim. Mine algı ayelim, katınım. Mine sanatımdı, mine творчествомды bek поддерживать etedi. Ol mağa şunda bir vaqıt berdi. So zamanda men bir yıl edigedi yasap, Xan Ноғайды yasap. Соларды бір ел ясадым. Ата-бабаларың ескертпесең, бұл дүниеде ендігі дүниеде, әні дүниеде яқшылық жоқ. Сен мені әлгі еткен затларың ол балаларға қалайық. Дүния мен батырлықты көрсету керек, ем оларды ескерту керек. Өнершіліктің елін Алибек әлі балалайынан сайлаған еді. Соның үшін де оның бірінші оқу отаны Махачқаладың Джамал атлы училищесі болды. Онда Алибек ағашпан құлығы түдің ұстасы болып шықты. Соң оқуын Краснодардың Маданият Эмсанят өкіметлік университетінде бардырды. Ене сонда оның боляк кеспісі де кепленді. Университетте мен дипломды яптым. Ногайский степи, Ноғай шөлді. Со заман бес алдым с похвалой. Примером для студентов мені шығарды деканат. Со заманда өз-өзімге аңладым, мен Ноғай темады қалдырмайықпын деп, соны алып үйрейіқпын деп. Соң бір заман жы Ноғайлар көрді, мені солай ясап үргенін. Терекле алдымда бірінші выставкамды аштым 2008 жылда. Со заман қартлар да келді, үйкенлер де, яслар да келді. Қартлар көзінен де яс ақтылар. Олар айтты, біз бұндай күн келді, біз өзіміздің ата-бабаларымызды көргенін деп. Со заман өзім мені предназначением деген өзімді ойладым, мен бұл мен яшауым деп. Мен халқым жүрегіне тидірсем, онымен көп құлықлар етпей болайық деп, көп істер ашпаға, ясларға көп зат түсіндірмеге, айтпаға, аңлаттырмаға. Алибек Койлакаев түрлі техникада құлық өтеді, ама оның янына графика яқын деп санайды зегенлі Ноғай суретші. Ноғай халқымыздың тарихы, оның ярасықлы маданияты Алибектің құлықларында ашықтан ашық сезіледі. Басқаша бойлақта тұл, Алибек халқын сүйгін, оның бұрынғысыман қызықсынған, оны янландырма шалысқан халқының алал ұлы. Көбізі кейім, Кавказ, Россия, ол бұрынғы заман Ноғайдан шығып, мына әлгі дүниеде біз беткілеріне мода болып кеткен. Оны бірден басынан шығаруден ол затлар кітаплерде нелерде язылады, көп зат бар оқылмаға. А бетлерін қайдан шығарам? Бетлерінде летопислар бар, онда оқисың. Едігедің взгляды қалай болған, ол қайтып көрген, қалай жүрген. Па мына адам ісімен психологически беті шығады. Өзім халқым мені вдохновлять деді, сол өзім халқымның ішімде көрем сол бәтірлерді, сол халқының бетін алып тұрып, сол едігедің бетіне де салам. Бізде яслар көп. Мен айтам, менің картиналарым ішінде менің досларым. Өз ойларын, мұратларын, үйрек түбінен шыққан сезімлерін яс суретші бояқларға салып қағытқа түсіреді, олар көңіл шерткен суретлерге айланадылар. Етлеяқ істер көп әлде. Былай айтқандай өз өзімге тапсырам. Соны материал көп. Біз мына маға әлі еңіл болды, көп жерге шақырылам. Международный симпозиумларда болдым, бір алты қайта болдым. Төрт көрем Түркияда, Қазақстанда. Алдымда пландар көп. Соның ішінде мен жасаған затларым оны халық көрейік. Соның ішінде материалдар әлі ашық, көп жыршылар бар.
батырлар бар етілмен. Бұл суретлер бізді халқымыздың тарихының түрлі уақытларына көшіреділер, жүректерді көтереділер, батыр халқтың сыйлы ұлларының келбеттері көңілімізді өктемлетеді. Бұл әлібек іздеуде, оның алдында мұратлары аз туылар, а оларды яшауға қалай ендірмей керек ақында ойлар зегенлі суретшіде бар. Şöbünde ısı
yoldaşlar, sonuman bizim bugünkü bölümün sonuna geldi. Men bolsam sizden ertene deyim amanlasaman, yaxşılıqdan qalınız.